Айнұр Абдрасылқызы. Әйелдерге арналған оқыту семинары өтеді. Үстіміздегі жылы 21-22 тамызда Бішкекте, Қырғызстан жерінде Бішкек қаласында Орта Азия мұсылман әйелдерінің бірінші форумы өтті. Оған біздің Қазақстаннан толыққанды делегация барып қатысты. Сол форум барысында көптеген мәселелер талқыланды. Форумға Қырғызстанның, Тәжікстанның, Қазақстанның өкілдері толығымен атсалысты. Осы форум барысында Орта Азиядағы алдыңғы қатарлы ел ретінде келесі жылы мұсылман әйелдерінің екінші форумын Қазақстанда өткізу ұсынылған болатын. Бұл ұсыныс біздің басшылық тарапынан, дін істері басқармасында тарапынан қолдау тапты. Алайда мұндай шаралар алдымен белгілі бір дайындықтың жүргізілуін талап етеді. Сондықтан біз бірінші кезекте Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының құрамындағы діни сауат ашу курстарындағы әйелдер жамағатындағы, сонымен қатар діни оқу орындарындағы әйел азаматтарға арналған оқыту семинарын өткізуді жоспарлап отырмыз. Осы бағыттағы іс-шара үстіміздегі жылы 7-8 желтоқсанда Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының дін істері комитетінің және біздің дін мәселелер жөніндегі ғылыми зерттеу және талдау орталығының ұйымдастыруымен өткізілгелі отыр. Іс-шара барысында біздер оқушыларға, яғни осы семинардан өтіп сертификат алатын мамандарға жалпы зайырлы мемлекет туралы, мемлекеттік діни қатынастар туралы, рухани құндылықтардың зайырлы мемлекеттегі рөлі туралы, дін және дәстүр жайында, ханафи мазхабының Қазақстандағы таралу ерекшеліктері жөнінде, қазіргі өзекті әлеуметтік мәселелер, соның ішінде талақ мәселесі, неке мәселесі, отбасы мәселесі, жихад ұғымының шынайы мәні жөнінде, бірқатар террористік экстремистік ұйымдардың іс-әрекеті жайында, соның ішінде әсіресе Сирия аумағындағы Даиш ұйымының іс-әрекеті жөнінде жан-жақты түсінік бергелі отырмыз. Сонымен қатар бұл шараға Қазақстан Республикасы президенті жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның өкілдері қатысып дәріс жүргізбекші. Сонымен қатар Біріккен Ұлттар ұйымының әйелдерге арналған бөлігінің Қазақстанда арнаулы өкілдіктері бар. Олардың тарапынан да осы шараға қызығушылық білдіріп, дәріс оқығысы келіп отырған мамандарды шақырмақпыз. Сонымен қатар біздің республика көлемінде ұйымдастырылып, қазір жер-жерде қызмет атқарып жатқан үлкен қоғамдық қозғалысқа айналған Қыз Жібек клубының да таныстырылымы осы шараның аясында өтпек. Біз осы клубтың іс-әрекетімен, олардың жасап жатқан қызметімен таныстыра отырып, мұсылман әйелдерді де осындай іс-шараларға белсене атсалысуға шақырмақпыз. Олардың бір-бірімен өзара байланыста ары қарай қызмет етуіне жағдай туғызуды көздеп отырмыз. Сонымен қатар осы шараның аясында біздің орталықтың тарапынан әзірленген бірқатар әдістемелік материалдар берілмек. Оның ішінде қазіргі Қазақстан қоғамындағы әйелдің әлеуметтік мәртебесі, сондай-ақ исламдағы әйелдердің жағдайы мен құқықтары секілді атаулы әдістемелік материалдар болады. Бұған қоса әйел азаматтар осы іс-шараға қатысқаннан кейін оларға арнайы сертификат беріледі және осы іс-шараның аясында басқа да әйелдер жамағатының арасында кездесетін жағдайлар немесе сауат ашу курстарындағы басқа да проблемалар жан-жақты талқылауға салынып, болашақта қандай да бір ортақ ұйым ретінде Қазақстан мұсылман әйелдерінің қоғамдық бірлестігін құру идеясын талқылау көзделіп отыр.